Ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай? Мінекей біз бүгінгі сабақта осындай сандалиді тоқитын боламыз. Мінекей қарап алыңыздар. Мінекей мынаны бүйтіп алдына қойып шлепке ретінде кисе де болады, былайынан болмаса сандали ретінде кисе де болады. Мен бұл жерде 35 размерге тоқыдым. Мінекей мен мына жиектерінен алып тоқыдым. Одан кейін екінші әдісі мінекей мынадай табанға мына жерлерінен жіпті алып іш жағынан алып тоқыдым. Бұл менде 38 размер. Мінекей екеуінен де тоқып екі вариантын көрдім. Негізі іш жағына тоқысаңыздар бір размерге кішірейіп қалады екен. Ал размерге тоқитын болсаңыздар, мына 35 размерге тоқитын болсаңыздар, кәдімгі біз аяқ киімін тоққанда көздерін аламыз ғой, дәл сөйтіп алып тоқсаңыздар болады. Тек бұл жерде айырмашылығы мына көздері теруінде болады, және мына жерде де айырмашылық көздерінде болады. Мінекей мына жерде мен қарасаңыздар, бір көзден үшеу, және келесінде екеуден алсам, мына жерде мінекей бұл жерде бізде көздеріміз жақын болған себепті мінекей екеу және біреу қылып алып тоқыдым. Ал енді менде мына ақ жіптің качествосы бөлек, мына жіптің качествосы бөлек. Мінекей мына ақ жіп бізде сәл жуандау, сол себептен мына жерде тоқыған кезінде менде 30 петля алдым, арт жағында 44 петля алдым. Ал мына аяқ киімде мінекей 35 размерде мына жерінде 30 петля алдым, мына жерде негізі 40 алғанмын. 38 петля алсаңыздар жетеді екен. Әркімнің енді размері әртүрлі, соған байланысты көресіздер. Мінекей бүйткенде өкшеден сәл асып тұр. Мынау да міне осылай өкшеден асып тұрады. Мінекей мен сіздерге қазір мына табанда тоқу үлгісін көрсететін боламын. Ол үшін бізге мынандай табанымыз керек болады. Ручкамен табанның өзінің әр жерінде мындай белгілері бар. Мен соларды белгілеп алдым. Мінекей бұл бізге ориентир жасауға керек болады. Міне және мына жерде міне алдыңғы бөлігінде мына жеріндегі белгіден 1, 2, 3, 4 көз қалдырып тағы да белгілеп аламыз. Мына жағында да дәл солай. Мына көзімізден кейін белгіленген 1, 2, 3, 4 көзімізді қалдырып мына жерден белгілеп аламыз. Бұл белгілер бізге қазір тоқу барысында керек болады. Мен бұны қызыма тоқып жатырмын. Қызымның аяғына құйып қойғандай болып тұр. Ендеше бастаймыз. Менде айттым ғой, ақ матоктан екі аяқ киімге 2 маток кетті. Одан остаткалары міне осындай ғана қалды. 2 матоктан осындай екі кішкентай ғана клубок қалды. Ал мына аяқ киімде міне 35 размерде бір матоктан міне әлі осыншалықты бар. Мен қазір осы жіптен тоқиын деп тұрмын. Мінекей бізге керек заттарымыз табан, мінекей крючогымыз және сіріңкеміз, немесе зажигалка деп атаймыз. Одан кейін қайшымыз керек болады, және маркерлеріміз керек болады. Сызу үшін ручкаларымыз керек болады. Пока что мына артық заттарымызды ысырып алып тастаймыз. Мінекей мен мына қараңыздар. Мына жерде мына белгіленген, 4 көз белгіленген, соның мына жанындағы мына көзден алып бастадым. Мына аяқ киімде де дәл солай осы жерден алып бастаймыз. Мінекей мына жібімнің басын күйдіріп аламын, тарқатылып кетпес үшін. Мінекей және енді міне қараңыздар, мына жерде көзімізден мінекей өткізіп, мына жерде көзімізден өткізіп, мінекей көтеріп аламыз. Қысқа жібімізді іш жағына ұстап отырамыз. Бір көзімізді көтердік. Мінекей мына жерде де міне біз мына жерде бір көз алғанбыз. Одан кейін сразу мына жерден екі көзге ілуге кетеміз. Мінекей мына жерден сразу екі көзімізді іліп аламыз. Келесі көзімізде 3 көзден одан кейін екеуден.
мінекей одан кейін үшеуден мінекей осылай екеуден деп қатар соңына дейін тоқып келесіздер. Ешқандай өзгеріссіз айналдырып, бір көзден үшеуден, бір көзден екеуден айналдырып әкеп, мына жерге дейін тоқып келесіздер. Мінекей мынау сияқты міне. Үшеу, екеу, үшеу, екеу, үшеу, екеу, үшеу, екеу. Дәл осылай айналдырып тоқып келесіздер. Мінекей біз қатар соңына келдік. Мына жерде үшеу тоқыдым. Соңғы көзімнен екеу. Және міне мына жерде бағана бастағанда біреу бастап кеткенмін, иә? Енді қараңыздар. Екеу және үшеу болып кеткен. Мына жерде екеу. Біз мына жерден енді екі рет іліп аламыз, сонда үшеу болады. Мінекей мына жерде бекітеміз міне. Енді бізде келесі мына жерде кішкене мынандай бортик тоқимыз. Мінекей мыналарда. Мінекей бір қатар, екі қатар, үш, төрт қатар тоқимыз. Мінекей мына жерден бастап, мінекей мына жерден міне бастап тоқып бастаймыз. Каждый көзімізді қалдырмай тоқып аламыз мына жерде. Біз бұны табанымыздың екінші жағында да осындай төрт көз кейін белгілеп қойған жеріміз бар, сол жерге дейін тоқып аламыз. Мінекей. Мінекей белгілеген жерге дейін тоқып алдық. Мінекей қарасаңыздар міне. Дәл осы жерге дейін тоқығанбыз. Мінекей міне белгі мына жерге дейін тоқығанбыз. Енді бұған біз маркерімізді қадаймыз. Мінекей. Мына жерде міне жібімізді айналдырып әкеліп, бос қылып. Мінекей жібімізді өткізіп алдық. Және бекітіп аламыз. Енді келесі әрі қарай тағы да көздерімізден тоқып кете береміз. Жіпті арасына қосып тоқисыздар. Міне, бізде мына былай уклон болып кету керек, мына жағы уклон болып кету керек. Мінекей дәл осылай, ешқандай өзгеріссіз қатар соңына дейін тоқып келіңіздер. Қатар соңына келген кезде қатардың соңын қалай аяқтау керектігін көрсететін боламын. Міне ешқандай өзгеріссіз каждый көзімізге осылай столбик без накида тоқып шығасыздар. Мінекей. Мінекей. Дәл осылай мына шетке дейін тоқып келіңіздер. Қатар соңына келдік. Бізде 1, 2, 3 петля болып тұр. Мына петляны тоқимыз да, алдында бір петляны тоқмаймыз. Мына маркердегі жібімізді іліп әкетеміз.
маркерімізді қайтадан қадаймыз. Келесі біз үшінші қатарымызды тоқиын деп жатырмыз. Жібімізді әкеліп мына жерден іліп аламыз. Бұл бізде үшінші қатарымыз. Осылай айналып жібімізді ортасындағысын қосып тоқып шығамыз. Үшінші қатарымызда дәл осылай тоқылады. Қатар соңында маркердің алдында бір көз тоқымай, маркеріміздегі жібімізді қосып тоқып кетеміз. Маркердің жанындағы көзді тасып кетеміз. Сол кезде бізде былайынан қиғашынан болып шығады. Мына үшінші қатарымызды соңына дейін тоқып алыңыздар. Үшінші қатар соңына келдік. Соңғы петляның алдыңғы петлясын тоқып, бір көзімізді тасып кетеміз де, маркердегі көзімізді қосып тоқимыз. Бұл бізде үшінші қатар. Біз осы кезде селкені салып жіберейік. Соңғы төртінші қатарымыз. Артық жіптерімізді тартамыз. Ары қарай тағы да айналдырып тоқып шығамыз. Қатар соңында дәл үшінші, екінші, бірінші қатардағыдай аяқтайсыздар. Осы төртінші қатарда аяқтап алыңыздар, содан кейін тағы да көрсететін болам. Мына қатарымызды аяқтап мына жерге дейін тоқып келіңіздер. Қатар соңына келдік. Мына көзімізге тоқып алдық. Енді қараңыздар. Мына жерден төрт қатар бізде төрт петля көтеріп, сосын мына каждый петлямызды айналдырып, петля в петлю мына жерге дейін тағы да төрт петлямызды тоқып, мына жерге дейін келіп тоқтаймыз. Біреу, екеу, үшеу, төрт петлямызды тоқып алдым. Енді табандағы петлямызбен жалғастырып тоқып кете береміз. Мына жерден біз төрт петлямызды тоқыдық. Енді мына каждый петлямызды петля в петлю тоқып аламыз. Көзімізге көз қып тоқып шығамыз ғой. Айналдырып бір қабат тоқып келеміз. Мен мына жерге дейін тоқып келейін, содан кейін сіздерге ары қарай көрсететін боламын. Осылай тоқып шығамыз. Қатар соңына келіп қалдым. Мына жердегі петлямнан
көтеріп тоқып, bir, екі, үш, және мына әжеде бірінші көзімізге көтеріп төрт қыттық боламыз. Енді бізге маркерлеріміз керек болады. Мінекей бізде мынау ортасы, аяғымыздың табанның дәл маңдайын белгілеп алатын біздің неміз ортамыз. Міне енді мына жағында қанша көз, мына жағында қанша көз, барлығын теңестіріп аламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Бізде мына жағында қанша екен? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, мінекей 26 петлямыз. Енді міне мынау бізді центр болады. Былай қарай жаңа 3 көз санап, төртіншісіне маркер қадаймыз. 1, 2, 3, төртіншісіне маркер. 1, 2, 3, төртіншісіне маркер. 1, 2, 3, төртіншісіне маркер. 1, 2, 3, төртіншісіне мінекей маркер. 1, 2, 3. Мына жерде бізде қанша көз қалды, енді санаймыз. Мына жерден төртінші көзімізге келтіреміз. 1, 2, 3, 4 көз болады. 1, 2, 3, 4 көз болады. Енді мына жағында дәл солай теңдей бөліп аламыз. Мінекей 1, 2, 3. Мына мен көк маркерді бекерден бекер тағып отқан жоқпын. Қазір оны тоқу барысында түсінесіздер. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Мына жерден қадайым. Дәл солай 1, 2, 3, 4. Мына жерден қадайым. 1, 2, 3. Мінекей 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 дұрыс. 1, 2, 3, 4. Мінекей осылайна белгілеп аламыз. Енді қараңыздар, бұл маркерлер неге белгіленді? Біз соны айтамыз. Мінекей біз мынандай жерін тоқитын боламыз. Сол үшін бізге осылай бөліп алу керек болды. Мінекей бұны біз қалай тоқимыз? 10 петля телеміз бастапқыда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Енді осы көздерімізден қайтадан теріп шығамыз. Бірінші көзімізді қалдырып, келесі екінші көзімізден бастап, мінекей біреу, екеу күрчіктің бойына жинаймыз. Мінекей үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу,
8, мінекей 9, 10-шыны мына жерде міне келесі көзімізден іліп аламыз. Мінекей бізде міне крючоктың бойында қаншама көздеріміз тұр. Енді бастапқы екеуін өткіземіз. Екеу болды, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, 8, 9, 10. Екі воздушный петлямызды тиелеміз. Енді біз осы жерге жаңағы шешіп алған маркерімізді қадаймыз. Таппай қалдым, жайды мынаны қадай саламын. Мінекей. Міне 1, 2, 3 көзді тастадым. Жібімді қайтадан тартып аламын мына жерден. Мінекей. Мына жібіміз біздің мынаның бойымен бірдей болып тұру керек. Мына тартсақ, мінекей мына жер майысып қалады. Мінекей. Жаңа біз 10 петля терсек, енді біз бұл жерде 9 петля теретін боламыз. Так, сәл босатып қойайын осылай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 мінекей. Маркерде көзді іліп алып, мына көзімізді осының ортасына шығарамыз міне. Енді бізге мына жіпті қоса жасырып әкету керек. Мына петляны ілген кезде мына жіпті қосып ілеміз. Біреу. Мынаны ілген кезде жіпті ілмейміз. Екеу, мына астына қалды. Мына келесін қырғилеміз. Үшеу. Одан кейін ілмейміз. Төртеу. Міне бесеу. Алтау. Жетеу. 8-ші. Және 9-ды мына жерден іліп аламыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, 8, 9. 2 петля. Маркерімізді қайтадан қадаймыз. Мінекей. Енді 10 көз, 9, енді 8 көз тереміз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, 8. Енді тағы да жаңағыдай ілеміз. Бір көз тастап келесі көзден. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, міне жетеу. Мына жетегімен 8 қып көтереміз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, 8.
екі петлямызды көтереміз, маркер қадаймыз. Мінекей 10, 9, 8, 7, мына жерде 6 петлядан тереміз. Ортадағы 3 көк маркер бізде бұл жерде 5 көзден көтеріп тоқимыз. Енді дәл осылай, міне 10 петля, 9 петля, 8 петля, енді 7 петля, 6 петля, 5 петля, 5 петля, 5 петлядан көтеріп, одан кейін қайттым 6, 7, 8, 9, 10 петлямен аяқтаймыз. Мына жерде дәл осылай тоқып шығасыздар. Мен сіздерге үшеуін көрсеттім. Енді 7 петляны аламыз, сосын 6 петляны аламыз, сосын 5 петля деп, қайтадан 6, 7, 8, 9, 10 деп осылай айналдырып тоқып шығасыздар. Мінекей біз алдын тоқып болдық. Енді міне алдыңғы мынандай сандалиеміздің алдыңғы бөлігін тоқимыз. Мінекей 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 петля теріп алдым. Мен анада да тоже 30 петля тергем. Енді міне қараңыздар. Бізде өкшемізде мына жерде міне белгіленген сызығымыз бар. Мінекей. Міне. Мына белгіленген сызықтың мына жағынан алып біз тоқып аламыз. Және қасындағы көзге де тоқимыз. Мінекей. Енді біз мынаның бойын тоқып шығамыз. 30 петля тердік, 30 столбик без накида тоқып шығамыз. Мінекей біреу, екеу, үшеу, төртеу, 29, неге 30. Енді мынаны бетіп деп жақындатамыз. Мінекей. Деп келтіріп аламыз. Енді біз мына алдын жинақтаймыз. Мінекей. Мына жерден төбесінен бір петля аламыз. Ортасынан бір петля аламыз. Каждый тоқылған мынандайымыздың төбесінен және ортасынан бір петлямен алып тоқып шығамыз. Мекенің төбесінен алып тоқимыз да. Тағы да 30 петля теріп аламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 29, 30. Енді міне қараймыз аяқ киімімізде. Міне бізде мына үстіңгі лентасы мына жаққа қарап тұр. Енді бізде мына лента үстіне шығу керек. Сол себепті мына немізді жаңа теріп алған 30 петлямызды жібімізді өткізіп, мына астыңғы жағынан өткізіп былайынан тоқитын боламыз. Мінекей. Міне тоже мына жерде міне белгіміз тұр. Осы мынадан және мына 2 петлядан тоқимыз. Мінекей. Екеуінен алып тоқыдым. Енді тағы да 30 столбик без накида тоқимыз. Мінекей. 1, 2,
3 28 29 мінекей соңғы 30 петляны тоқыдым. Енді мынаны жаңағыдай тартып келтіріп аламыз. Мінекей енді мына жерден біз тағы да қысқартып өтеміз. Міне төбесінен бір петляны тоқып алып, бірінші көзден, екінші көзден. Бірінші көзден алғанымызды мына тоқымаймыз. Келесі көзден екінші көзімізді алғанымызды қосып, үшеуін бірге тоқимыз. Сонда біз бір көзді қысқартып кетеміз. Одан кейінгі көзге толығымен тоқимыз. Енді мына екі көзді қысқартамыз мінекей. Мына көзімізге тоқып кетеміз. Мына екі көзімізді қысқартып өтеміз. Бір көзімізді тоқимыз. Мына екі көзді қысқартып тоқимыз. Бір көзге тоқимыз. Мына екі көзді қысқартып тоқимыз. Бір көзімізді тоқып аламыз. Мына екі көзімізді қысқартып тоқимыз. Мына көзге тоқимыз. Мына екі көзімізді қысқартамыз. Мінекей өстіп. Соңғы екі көзіміз қысқартып, мына соңғы үстіне бір көзімізді тоқып аламыз. Енді бұл жерге біз маркерімізді қадаймыз. Мінекей. Енді мына үстінде қалып тұр. Мына жібімізді бүйтіп мынаның бойымен әкелеміз де, міне. Мінекей. Мынаның бойымен жібімізді әкеліп, мінекей. Мына жанында көзімізден бір жұмыс петлямызды көтеріп аламыз. Міне. Енді біздің жаңа мына жерде каждый көзімізге столбик без накида тоқып шығамыз 30 петлямызға. Бағанағы тоқып шыққан 30 көзімізге мінекей міне біз 30 петлямыз тоқып болдық. Енді мынаның төбесіне келдік. Бұл жерде де қысқартамыз. Мінекей. Бірінші петлямды тоқыдым. Одан кейін екінші мен үшіншіні қосып бірге тоқимыз. Мына тағы да бірінші петляны өзін жеке тоқып алдым. Бірінші және екіншіні қосып бірге тоқимыз. Бір көзді жай өзін тоқып, екінші, үшінші көзімізді қосып тоқимыз. Мінекей. Осы алдын айналып тоқып біткенше осылай қысқартулар жасаймыз. Міне.
мынаны қосып тоқимыз. Тағы да бір өзіміз қалды. Мынаны іліп алып, маркер деген қосып, мен мына жердегі көзбен қосып, бірге қосып тоқып жүремін. Себебі ана жерде мына парын дәл солай тоққан болатын. Сол себептен екінші парында дәл солай жасаймын. Енді мына ары қарай біз, как обычно, петлямызды петляға қосып тоқып шығамыз. Мінекей. Мына соңғы екі көзіміз қалды. Бір көзімді, екі көзімді тоқып алдым. Енді мінекей. Мына жердегі бір көзімізге тоқып бекітеміз мінекей. Енді осыған маркерімізді қадаймыз. Және мына жібімізді осы мінекей. Осы неміздің бойымен әкелеміз. Мінекей. Мінекей. Жібімізді мынаның бойымен бүйтіп әкеліп, мына жердегі петлямызға бекітеміз. Мінекей. Енді қайтадан соңғы қатарымызды тоқып шығамыз. Енді біз бұл жерде соңғы қатарымызды тоқимыз. Мына тоқыған көздің астыңғы жағынан алып ұзын петлялар жасаймыз. Мінекей. Мінекей осылай ұзын петлялар жасап шығамыз. Мінекей. Каждый петлямыздан алып тоқимыз. Бас жағына келдік. Енді бұл жерде де каждый көзімізді тоқып шығамыз. Мінекей. Қанша астынан тесік көріп тұрсыздар, например, соның барлық жерінен алып шығамыз. Сол кезде бізде әдемі домалақ тегіс болып шығады. Мінекей. Мінекей.
өйстіп каждый астыңғы тесіктен алып шығамыз. Мінекей. Мінекей ары қарай міне бізде алды міне осылай домалақ болып шықты. Мінекей. Енді біз мынаны қатар соңына дейін дәл осылай аяқтайсыздар. Содан кейін артқы аяқтыға өкшенің артына ілініп тұратынын көрсететін боламын. Мынаны дәл осылай аяқтап шығыңыздар. Мінекей шетін келдік, е? Мінекей. Соңғы петлямызды ілеміз де мына жердегі маркердегі көзімізді іліп аламыз. Үшеуін бірге тоқимыз да мына жанындағы көзімізге осылай бекітеміз. Енді мына жібімізді қайтадан байынан өткізіп алып артқы бөлігіне қарай өтеміз. Жібімізді үзбейміз. Мында петлямызды бетіп деп өткізіп арқылы өкшеге қарай өтеміз. Мына жерде мына уже сызықтың ар жағында бірінші көзімізден сәйден етілмей өттік та. Осы жерден бір жұмыс петлясын көтереміз. Енді мінекей мына жерден бір петля, екі петля, үш петля, төрт петля, мінекей 5 петля және 6 петлямызды көтеріп тоқып аламыз. Енді мен мынада артында 40 петля жасадым. Дәл солай бұдан да 40 петля тереміз. Бірінші парында қанша теріңіздер, екінші парында да дәл солай теріп шығасыздар. Міне біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, 40 петля. Енді мына жерден міне 6 көзімізді санаймыз. Міне мінекей 1 2 3 4 5 мінекей 6-шысы мына жерде. Міне біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу және міне алтау. Мына жерде петлямызға бекітеміз бір столбик. Тоқимыз және міне маркерімізді қадаймыз. Бізде өкшеде тек 3-ақ жол. Мына біріншісін тоқыдық. Екінші жолымызды тоқиын деп жатырмыз.
Мынаны мен петлясын қатты тартып алып қойған сияқтымын. Қазір мынамен салыстырып көрген кезде міне мына бізде босалынған, мына бізде тартып алынып тұр. Мынаны қанша тартсақ та келмей тұр. Қазір мына бізде біреу кең, біреуі тар болып қалады. Сол себептен қайтадан петлямды дұрыстап теріп аламын. 1, 2, 3, 5, 6. Менің жеген 40 петлям тар болып қалды. Сол себепте қайтадан теремін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 6 көзімен қайтадан бекітіп, енді мен қайтадан қосып тартып көремін. Нормально. Енді мына жердегі міне 3, 4, 5 және 6-сын тоқимын да. Мына жердегі бекітіп көтеріп аламыз. Енді міне мынаның бойымен әкеліп жібімізді мына жердегі көзімізге бекітеміз. Мінекей. Мінекей бекітіп алдық. Енді бізде мына жерде каждый жаңа тоқылған 6 көзімізден тоқып шығамыз. 1, 2, 3, 4, 5 және 6. Енді мына каждый көзімізге тоқимыз. 40 петля болады бізде. 40 петлямызға 40 столбик без накида тоқимыз. Мінекей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Мінекей осылай мына жерге дейін тоқып келеміз. Қатар соңына дейін. Мына каждый петлямызға алып тоқимыз. Мінекей мен бәрін тоқып алдым, я. Енді бізде мына жерде
6 столбигimiz, 6 көзіміз бар, иә. 6 петлямыз мінекей. 1 2 мінекей 3 4 міне 5 және міне 6. Мына көзімізді қосып жүреміз. Мына жердегі көзімізге бекітеміз. Мінекей маркерімізді қадаймыз. Қайтадан міне уже асып тұр нормально. Енді мінекей қайтадан жібімізді айналдырып әкелеміз. Мына жердегі көзімізге бекітіп аламыз. Енді біз дәл жағымдағындай қылып үстінен алып тоқыдық қой, қалыңдатып дәл солай тоқып шығамыз. Мінекей, мына бірінші көзімізден бастаймыз. Міне көздің астынан алып тоқимыз, астыңғы қатарынан. Міне біз енді өкшенің артына келдік, е. Міне мына жерден алмаймыз, мына астынан алып тоқимыз. Мінекей, мына жерден кіргізіп алып тоқимыз. Мінекей. Мінекей. Осылай міне қатар соңына дейін тоқып келеміз. Міне каждый мына астыңғы жағынан алып, мінекей. Осылайынан мына жерге дейін тоқып келеміз. Бұл бізде соңғы қатарымыз, мінекей. Ешқандай қиындығы жоқ. Мына маркерге дейін тоқып келіңіздер. Міне біз шет жағына келіп қалдық. Соңғы 6-шы көзіміз және маркерден қоса іле кетеміз де. Мына жерде көзімізге осылай соединение жасаймыз. Тағы 1-2 көз тоқып жіберіп, жібімізді мінекей өстіп жасыруға ыңғайлы етіп, сәл ұзындау етіп қалдырамыз және күйдіреміз. Мінекей біздің сандалиеміз дайын болды. Мінекей мына жіптерімізді енді жасырып тастаймыз. Бізде міне 1 моток жіптен осынша қалды. Міне 1 моток жібіміз біздің 2 аяқ киімімізге жетіп тұр. Мінекей біз аяқ киімдерімізді тоқып болдық. Мінекей. Енді тек жіптерін жасырып кию ғана қалды. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Пайдаларыңызға жараса тоқып көріңіздер. Егер мына жер қатты ашық болған қаламасаңыздар, мына жаққа дейін әкеліп бастасаңыздар болады. 1, 2, 3, 4 көзден кейін бастадым. Мысалы, мына жерде белгіленген, е. Бұны сіздер 6-7
4, 5, 6, 7 көзден кейін бастасаңыздар да болады. Тек ол кезде сіздерде өзгеріс мына ара қашықтықта 3 петлядан болады. Мынандай 3 петлядан әкеліп істесеңіздер болады. Мына жағынан да бүйтіп жақын қылып әкеліп істесеңіздер болады. Ол кезде мына ара қашықтықтары да өзгереді. Және мына ортадағы 5 көзіміз 5 көзден алған мына столбиктарымыз бар ғой, мысалы, оларыңыз сіздерде тоже 5-ке көбейеді. Және мына бізде үшеу ғана, орталық үшеуі 5 көзден алынған болса, сізде уже мына жерде 1, 2, 3, 4, 5-еуін 5 көзден алу керек болады. Өздеріңіз осылай тоқылу барлығы барысы бірдей, дәл осылай етіп кішкене мына жақтан бастап тоқсаңыздар да болады. Мына қазір келгенде аяқтың бас жағында ғана тұрады мынау. Өйткені мен детский тоқып отырмын. Үлкендерге тоқсаңыздар, жаңағыда айтқандай мына жақтан бастап тоқисыздар. Сол кезде аяқтың үстін полный жабатын болады. Мінекей, менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Карьеріңізге жараса тоқып өздеріңіз көріңіздер. Сау болыңыздар. Каналға тіркелуді ұмытпаймыз.